Бұқар жырау ауданындағы Баймырза 208 шаруа қожалығы алғашқылардың бірі болып гала картоп тұқымын әкелді. Ол бел эксперимент түрінде егілді. Бұдан бөлек түрлі дәнді дақылдарды Еуразия Кропке холдингпен бірлесіп әкелуде. Гала тұқымы картобы дүниежүзі бойынша алғаш рет Бұқар жырау ауданында эксперимент ретінде егілді. Баймырза 2018 шаруа қожалығы ресейлік Евразия Групп Гарс холдингімен 2017 жылдан бастап серіктес. Осының арқасында біздің елге түрлі егіс дақылдар әкелінуде. Мамандар картоп және дәнді дақылдар тұқымын жаңаша технологиямен өндірудің қыр-сырымен бөлісті. Баймырза Агро 2018 ауыл шаруашылық қожалығында осындай міне үлкен іс-шара өтіп жатыр. Бұл жерде Евразия Групп үлкен холдинг, бұлар дүниежүзілік жаңағы еуропалық үлкен осы ауыл шаруашылық деңгейінде жұмыс әлемдік деңгейде жұмыс жасайтын үлкен холдинг. Маркетинговую продукцию Грими, GCB, John Deere. Также вы можете увидеть нас на маркетплейсе Каспи, наш есть сайт Агроменз. Бұдан бөлек Евразия Групп Кар компаниясының техникалық базасы қанатын кеңге жайған. Қазір серіктестік аясында егістік алқабын жаңаша тәсілмен игеретін техникалармен қамтамасыз етілуде. Наша компания Евразия Кропке существует на рынке. Біздің компанияның мүмкіндігі зор. Біз әлемнің бірнеше елдерінде серіктестік танытамыз. Біз картоп және басқа да дәнді дақылдардың өнімдерін импорттаймыз. Сондай-ақ техникалық база да жеткілікті. Нұрсиха шаруа қожалығы Бұқар жырау ауданының екі ауылдық округінде орналасқан. Мұнда бидай, арпа және картоп өнімдері егіледі. Егістік алқабы 23 000 гектарды құрайды. Мұнда 148 адам жұмыс істейді. У нас в группе находится три предприятия. Біздің егіс қожалығы 10 жылдан аса уақыт жұмыс жасайды. Биыл өнім жақсы болады деп күтіп отырмыз. Техника жеткілікті. Айта кету керек, Бұқар жырау ауданы ауыл шаруашылық өнімдердің биыл оң нәтиже беретінін айтуда. Қазір шамамен 134 000 тонна өнім алуды жоспарлап отыр. Жан Нұрсындетұлы Ақызы, Еркебұлан Бекқожин, Эльмира Бердоңғарова, Сарыарқа телеарнасы.